Армысыздар, сіздер мен киномен. Бүгін біз философы уроки выживания атты фильмге шолу жасаймыз. Арнаға жазылып лайк басуды ұмытпаңыз. Сіздің қолдау мен үшін өте маңызды. Ал біз бастаймыз. Джеймс есімді студент философия сабағына кешігіп барады. Олардың тобы түрлі ойша эксперименттер жасайды. Мысалы, шексіз уақыты бар маймыл кездейсоқ Гамлеттің туындысын жазуы. Немесе трамваймен істелген тәжірибедегі таңдау қиындығы. Джакартадағы оқу уақыты аяқталуда. Олардың ұстазы Зимет Мырза экзамен ретінде ойлау экспериментін өткізуді ұсынады. Тек логикаға сүйеніп шәкірттер жер асты бункерінде кім өмір сүретінін шешулері керек. Бункер ядролық ақыр заманнан құтқаратын жалғыз жер. Бункер тек 10 адамға арналған. Барлығы 21 адам. 20 студент әрі бір ұстаз. Жатын орынға сиысуға болғанмен кислород барлығына жетпейді. Құрылғы дәл 10 адамға арналған. Олар кім өліп, кім өмір сүру керек екенін шешулері керек. Эксперименттің шарты бойынша әр студент ерекше маман иесі, әрі өздеріне тән мінездері бар. Студенттер кезекпен қағазда жазылған мамандықты таңдайды. Қағаз таратып жатып Зимет Мырза бірнеше рет сандықты жасырып жөтеледі. Бірінші эксперимент студенттерді промбананға әкеледі. Студенттер кезекпен мамандықтарын айтады. Кенет Зимет поэтті бірден ойыннан шығарады. Оның болашаққа керегі жоқ дейді. Дауыс беру кезінде олар фермерді, құрылысшыны, электрикті, дәрігерді, сенаторды, солдатты, психотерапевті, ағаш шеберін және химикті алады. Ұстаздың айтуы бойынша ол белгісіз адам. Соңғы орынға олар Зимет Мырзаны алады. Оның білігінің пайдасы тиюі мүмкін. Топ жан-жаққа ми сергітуге кетеді. Олар енді жыл бойы бірге өмір сүреді. Кенет атыс даусы естіледі. Атыс даусына келген олар іріктеуден өтпеген адамдарды бекерге қиналмасын деп Зимет атып тастағанын көреді. Пайдалы шөп жинаймыз деп алдар қатып, оқушылар өздері бункерге кіріп алады. Ұстазы олардың ойларын түсініп, бірақ бункерге кеш жетеді. Студенттер оның көз алдында бункердің сыртқы есігін жабады. Түнде инженер құрылысшы Петра ішкі есікті ашып, сыртқы есіктің алдында денесін күйік шалған Зимет Мырзаны көреді. Ол қолына бункердің есігінің кодын өзі ғана білетінін жазылған қағазды көрсетеді. Тұзаққа түсуден қорыққан студенттер бұл шын ба өтірік пе оны бір жылдан кейін білеміз деп шешеді. Олардың бункердегі өмірлері басталады. Петра арасында Зимет жатқан жерге келіп тұрады. Уақыт өткен сайын олардың тағдырын шешетін күн де жақындады. Бір жылдан кейін шығуға ниет білдірген студенттер Зимет Мырза шындықты айтқанын түсінеді. Есікті ашу үшін код керек. Олар оқ атып, темірмен ұрып, есікті сындырмақ болады, бірақ нәтиже бермейді. Бункерде азық таусылады. Студенттер өлген электрикті жеуге мәжбүр болады. Кейбірі азапты өмірден қорқып, өздеріне қол жұмсайды. Соңында олардың кислородтары бітеді. Барлығы қаза тауып, бірінші эксперимент осылай аяқталады. Өткен экспериментті талқылап отырып, Зимет өзінің мамандығы жайлы айтады. Ол бункерді жасаған адам. Есіктегі құпия санды өзі орнатқан. Ұстазы оларға қателігін түзетуді ұсынады. Бұл жол оқиға Бром тауының жанында болады. Тапсырыс қиындайды. Іріктеу олардың мамандығы ғана емес, онымен қатар жеке мінездемесіне де қатысты болады. Бұл жолы кей фермерді, инженер құрылысшыны, инженер электрикті, жақсы генетикасы бар химикті, алтын мен қазынасы бар менеджерді, бедеу ағаш шеберін, сатушы агент пен акушерді, сенатор мен заңгерді, жады жақсы сарбазды, үй иесі мен еңбекқорды таңдайды. Соңғы орын тағы Зимет Мырзаға арналады. Поэтке тағы мүмкіндік бермей атып тастайды. Іріктеуге өтпеген студенттер жарылыстан алшаққа бару үшін көліктеріне отырып қашады. Бірақ көлік маңына түскен бомба оларды өлтіреді. Қалған 9 студент пен ұстаз бункерге жүгіреді. Түнде Петра фермер Джеймс пен химик Джекті төсекте бірге көреді. Студенттер тезірек ұрпақ көбейту үшін жұпқа бөлінуді шешеді. Петра Джеймстің қалауының кесірінен бірге бола алмағандықтан Зимет Мырзамен жұп құрады. 10 күн өтеді. Ешқандай қыздың аяғы ауыр болмайды. Зимет Мырза ұрықтандырудың мүмкіндігін көтеру үшін жұптарды ауыстыруды ұсынады. Бони бұндайға қарсы болады. Зимет Мырза қарумен келіп, Бонидан басқаларының барлығын бөлмеден қуып шығады. Оған таңдау береді. Ұсынысты қабылдайды немесе өледі. Зимет қаруға кеткенде тығылып қалған Джек оған шабуылдап қаруын тартып алады. Орыс кезінде Джек Зиметтің құлағына қалам тығып алады. Ол бөлмеден шығып, шығар есікке қарай барады. Студенттер оның сыртқы есіктің алдында тұрғанын көреді.
Зимет Мұрза құпия санды жазып жатқанда олар тоқтатып үлгермейді. Осылай екінші экспериментті аяқталады. Джеймс Зимет Мұрзадан Петра екеуі қағазды алғаннан кейін неге жөтелдіңіз деп сұрайды. Ұстаз үстеліне қарай жүгіріп сандықшаны алады. Оны тексеріп, басқаларына сандықшаның үш қабаты бар екенін айтады. Джеймс пен Петраның мамандығы алдын ала жоспарланған. Джеймс өзін гей жасап, төмендеткісі келді деп күдіктенеді. Ұстазы Джеймске қателесесің дейді. Оны Платонның үңгір адамына теңейді. Ол ойдан шығарылған әлеміне сенеді. Джеймс Зимет Мұрза басқа мақсатта оған мамандық бергеніне сенімді. Джеймс 3-ші раундқа шақырады. Петрадан басқа студенттер бас тартады. Зимет Мұрза Джеймс енді флорист болса келісетінін айтады. Енді топ белгісіз аралды. Зимет Мұрза бункерді тексерем деген сылтаумен ол жерден қару алады. Ол жағада отырғанда Петра келіп, экспериментті жүргізгісі келетінін айтады. Бұл жолы ол бункерге кіретін адамды өзі таңдайды. Ол алдыңғы жолы таңдалмаған адамдарды таңдайды. Зимет Мұрза Петраның таңдауын мойындамай, бункерден аулақ жүріңдер дейді. Олардың тыңдамағанын көріп, қаруын алмақ болады, бірақ таппайды. Петра Зимет көрмей тұрғанда ұрлап алған. Петра оған қаруы мен екі оқты береді. Джеймс Зиметтің автоматты қойған жерін көріп, оны мен Зиметтің өзін көздейді. Зимет тек өзі білетін құпия сансыз бункерді аша алмайсыңдар дейді. Бірақ Бонни оларға кодты айтады. Ол Зимет алдыңғы жолы есікті ашқанда оны көріп қалған. Ол керемет есте сақтау арқасында оны оңай жаттаған. Соңғы орын қалды. Петра Бонниға кіруге ұсыныс жасайды. Бірақ қыз бас тартады. Сонда Петра ағаш шебері чипсті таңдайды. Ол Петраны ішке итеріп жіберіп, өзі шығып баратып есікті жауып тастайды. Ол қалған студенттерді алып, қайықпен басқа аралға жүзіп кетеді. Петра, Джеймс және қалған студенттер жыл бойы бункерде өмір сүреді. Олар уақытты покер ойнап, ән тыңдап өткізеді. Жыл өткен соң, олар ядролық соғыс бұл аралға жетпегенін көреді. Олар Зиметтің бұндай адамдармен болашақты құра алмайсыңдар деген сөзіне қарамастан тіршіліктерін жалғастырады. Олар өлуге дайын болғанда аралға бомба түседі. Джеймс оны іске қосуға дайын, бірақ кенет пайда болған Зимет Мұрза ескерту оғын атып оны тоқтатады. Жыл бойы ол жартас арасында өмір сүріп уақыттан жаңылған. Олардың дауысын естіп шыққан. Ол Джеймсті атып өлтірмекші, бірақ студенттер оны қорғап алдына тұрады. Джеймс бомбаның тетігін басып іске қосады. Сабақ бітеді. Чипс эксперимент ішіндегі эксперименті жайлайтады. Өзін құрбан етіп, басқаларын өзге аралға алып кеткен. Оның тобындағы барлық еркектер кездейсоқ қаза тапқан. Ол жас болғандықтан 100% бедеу болуы мүмкін емес. Ол ағаш шебері болғандықтан кішігірім лашықтар тұрғызады. Оның енді аптаның әр күніне жаңа қызы бар. Тек жексенбі күні ол демалады. Студенттер оқулықтарын тапсырып кетеді. Соңында Петра қалады. Ол бөлменің есігін жауып далаға шығады. Ол Зимет Мұрзаға разы емес. Ол Джеймсті әдейі гей жасағанын біледі. Оны төмендетіп орнын көрсету үшін. Бұл ессіздік болды дейді. Өйткені Зимет екеуінің қатынасын ол білмейді. Қыз Джеймспен кететінін айтады. Зимет өзімен қалуын сұрайды. Бірақ Петра оны сүйіп қоштасып кетеді. Сосын біз фильмнің екі түрлі соңын көреміз. Бірі Зимет әрі қарайда жұмысын жалғастырады. Екіншісі өзіне қол жұмсайды. Арнаға жазылып, лайк басып, комментарий қалдырыңыз. Сіздермен Киномен.